Дарья мырзалар. Қайырлы күн. Global Trend компаниясының бір жылдық мерейтойына келген партнерлар мен қонақтар, қош келдіңіздер. Мен Жарасбекова Дина Шекербекқызы, жасым 36-да, бір отбасында 7 қызбыз, 3 баланың анасымын, жолдасым осы компанияда күміс директоры. Мен осы салаға келмес бұрын айналамдағы адамдарға қол ұшын бермек түгіл өзім өмірге алып келген 3 перзентімнің арманын орындауы мүмкін болмады. Өйткені бір айлығым екінші айлығыма жетпейтін, таңның атысы, кештің батысы тіршілікпен жүріп, бір басында 5 кредитім болды. Кәдімгі қарапайым мұғалім болғанмын. Менің сол бір қарапайым бір сыдырғы өміріме үлкен бір өзгеріс туды. Ол менің отбасындағы 7 қыздың үлкені, осы компанияның ең алғашқы бриллиантовый директоры Гүлайна ханым мен Олжас мырзалардың осы Global Trend компаниясындағы мүмкіндікті маған жетістіктерімен көрсете білуі. Соның арқасында мен сіздерге айтарым, жаңағы ең бірінші мен 16 жастағы қызымның арманын сұраған кезде бірінші сыныпта айтқан, мама, біздің холодильник үнемі толып тұрсыншы деген арманы 16 жасқа келгенде ең бірінші арман етіп жазып қойыпты. Сол арманды көрген кезде мен өзімнен ұялып, сол күннен бастап мен өмірімді осы MLM саласына өзгерттім, ауыстырдым. Өйткені мен осы Global Trend компаниясының арқасында сол балаларының армандары орындалды. Қазіргі таңда сол холодильнигіміз толды. Осы жерде 5 кредитімнен құтылдым, бірнеше табыстарға жеттім. Дәл